Президент Қасым Жомарт Тоқаев бүгін Әзербайжанға жұмыс сапарымен барды. Мемлекет басшысы онда әріптесі Ильхам Алиевпен кездесіп, Орталық Азия елдерінің экономикасына арналған арнайы бағдарламасының саммитіне қатысты. СПЕКА деп аталатын бұл ұйымға 25 жыл толып отыр. Президент сапарынан тілшіміз Дамир Бергулының бейнематериалынан көрсек. Жалпы СПЕКА ұйымы 1998 жылы Қазақстанның бастамасымен құрылған. Мақсат Орталық Азия елдерінің өзге мемлекеттермен қарым-қатынасын байланысын арттыру. Содан бері әр елде әр жыл сайын ұйымның жұмыс сессиясы өтіп келеді. Ал президенттер деңгейіндегі саммит биыл алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Кеше ғана Беларусияда болған Қасым Жомарт Тоқаев бүгін Әзербайжанда Бакуге табан тіреген мемлекет басшысы алдымен әріптесі Ильхам Алиевпен кездесті. Дәстүрлі қонақжайлығы мен аталған саммитті ұйымдастырғаны үшін оған алғыс айтып, Бакуды Каспий өңірінің інжу маржаны әлемдегі ең әдемі қалалардың бірі деді. Сондай-ақ Қазақстан мен Әзербайжан арасындағы өзара қарым-қатынастың қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. Жаңа жобалар қолға алынып жатыр. Біздің арамызда ешқандай түйткілді мәселе жоқ. Біз шынайы стратегиялық серіктеспіз. Тіпті Каспий теңізінің екі жағын мекен еткен көршілеріміз. Стратегиялық қатынастарды нығайту және одақтастық ынтымақтастықты тереңдету жөніндегі бірлескен декларацияның қабылдануы, сондай-ақ жоғарғы мемлекетаралық кеңестің құрылуы Қазақ-Әзербайжан қарым-қатынасын жаңа деңгейге көтерген тарихи оқиға болды. Бүгінгі кездесуде Әзербайжан тарапымен шын мәнінде толық форматты, мазмұнды келіссөздер жүргіземіз деп санаймын. Ал Әзербайжан президенті СПЕКА саммитіне қатысуға келген үшін Қасым Жомарт Тоқаевқа алғыс білдірді. Кездесу барысында екі ел басшысы Каспий теңізінің табанымен талшықты оптикалық байланыс желісін тарту, Әзербайжан аумағы арқылы Қазақстан мұнайын тасымалдау көлемін ұлғайту, Транскаспий халықаралық көлік дәлізін дамыту, сондай-ақ энергетика мен жасыл энергия секілді салалардағы жобаларды жүзеге асыру жайын талқылады. Біз достас, бауырлас әрі серіктес елдеріміз. Соңғы жылдар ресми сапарлар аясында екі ел үкіметтері мүшелері мен компаниялар шеңберінде өзара байланыстардың қарқынды түрде дамып келе жатқаны анық байқалады. Біз өзара ықпалдастықтың ең жоғары деңгейіне жетіп отырмыз. Бұл тәуелсіз ел ретінде даму тарихымыздағы айтулы оқиға және халықтарымыз арасындағы байланыстардың рухы мен сипатына сай келеді. Мұның солай болатын жөні бар. Кездесуде бауырлас халықтар арасындағы мәдени гуманитарлық байланыстарды одан әрі нығайтуға да баса мән берілді. Жуық арада Қазақстанда Әзербайжанның, ал Әзербайжанда Қазақстанның мәдени күндері өтеді. Кездесу соңында Ильхам Алиев Қасым Жомарт Тоқаевты келесі жылы Әзербайжанға мемлекеттік сапармен келуге шақырды. Ал саммитте сөз алған мемлекет басшысы СПЕКА-ға мүше елдердің өзара байланысындағы жетістіктерге тоқталды. Мәселен, Қазақстанның өзге 5 мемлекетпен сауда-саттық көлемі былтыр 10 миллиард долларға жетті. Ал оның басым бөлігі біздің тауарлардың экспорты. Біздің негізгі экспорттық тауарларымыз Қазақстаннан бүкіл басқа СПЕКА мемлекеттеріне ол әрине біздің бидай өнімі, одан ұн өнімдері, темір бұйымдары, одан кейін мұнай өнімдері болып табылады. Біздің саудалық ынтымақтастығымызды дамыту үшін біздің әлеуметіміз зор. Бүгінгі таңда мен кәсіпорындар бір-бірлерімен байланысып, экспорттау бойынша, тауар айналым көбейту бойынша бірнеше келісімдерге келіп отыр. Тауар айналымын одан әрі күшейту үшін мықты инфрақұрылым қажет. Бұл тұста Қазақстан қыруар жұмыс істеп жатыр, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Ендігі жерде Транскаспий дәлізін дамыту өте маңызды. Жақын жылдары бұл бағыттағы жүк тасымалы едәуір ұлғаяды. Орта дәлізді бір жол бір белдеу және трансеуропалық көлік желісімен қосу бәріміз үшін тиімді, әрі бұл әлемдік саудаға тың серпін береді. Одан бөлек Қазақстан солтүстік оңтүстік дәлізін дамыту бойынша белсенді ынтымақтастыққа дайын. Біздің ел көлік инфрақұрылымын жақсарту үшін соңғы 15 жылда 35 миллиард доллар қаржы жұмсады. Ал алдағы 3 жыл ішінде 1300 шақырым темір жол салуды жоспарлап отырмыз. Бұл Қытай, Оңтүстік Азия, Ресей және Еуропа бағыттарына жүк өткізу әлеуетін арттыруға мүмкіндік береді. Барлық серіктестік Каспий теңізіндегі порттардың қуатын арттыру, сондай-ақ жүк кемелерін бірлесе өндіру үшін ынтымақтаса жұмыс істеуге шақырамын. Президент осылайша Каспий теңізін аймақ елдерін байланыстыратын берекелі бейбітшілік теңізіне айналдыру керек деді. Қазір СПЕКА-ның жанынан қор құру мәселесі де көтеріліп жүр. Ал оған Қазақстан қомақты қаржы құюға дайын. Сөз соңында мемлекет басшысы бұл саммиттің кезекті бір жиынын Қазақстанда өткізу жайлы ұсыныс тастады. Жиын қорытындысы бойынша СПЕКА-ға төрағалық ету Тәжікстан тарапына өтті. Яғни келесі жылы күзде дәл осындай саммит Душанбеде ұйымдастырылады деген сөз. Дамир Берікұлы, Еділ Ермекбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар, Баку, Әзербайжан.